Павлодардағы Ленин көшесі Астана деп өзгеретін болды. Сондай-ақ Екібастұздағы 15 көшеге ұлтымыздың ұлы тұлғаларының есімдері беріліп, кейбірі қазақы атауларға ауыстырылады. Негізі кеңестік дәуірден бері Павлодар облысында көше, ғимарат, елді мекендер арасынан қазақы ғана емес тұтас түркі жұртына ортақ атау өте сирек болатын. Тәуелсіздік алғаннан соң барып жағдай өзгере бастады. Аймақтағы аномастикалық ахуалды тілшіміз Болат Аманбаев зерделеп көрді. Ленин көшесі Астанаға өзгерді. Ертен барғанда мектепке достарына айта жүр. Үлкен кіші бірдей қуанып жатыр, бірақ Ленин көшесін өзгертпек болғандар біраз дауласты. Қоғамдық тыңдауға депутаттар, түрлі сала қызметкерлері, ардагерлер жиналды. Көшені өзгерту арқылы біз Астана атауын тарихта қалдырамыз. Тіпті көрші Омбы қаласында, Ресейде Ленин көшесін өзгертті ғой. Біз неге тартынамыз? Ақыры бұл мәселе қалалық мәслихатта қаралып, Ленин көшесін Астана қылып өзгертуге депутаттар бірауыздан дауыс берді. Күні бүгінге дейін Павлодарда халқымыздың батыр баһадүрлері немесе хандар мен билердің атымен аталатын бірде бір көше жоқ. Ұлт жанашырлары 200-ден артық көше атауының еш мағынасыз қойыла салғанын анықтап, аномастикалық комиссияға хат жіберді. Олардың арасында қазаққа қан түкірткен Ермак есімі қазіргі күні еш мағынасы жоқ 1 май мен Кутузов, Суворов көшелері де бар. Ел енсесін тіктеп, қоғам рухани жаңғыру жолына түскен кезде біртуар тұлғаларымызды ұлықтап, елді мекендерге лайықты атау беретін кез келді деп санайды қоғам жанашырлары. Бұл қала істелген кезде, істелген шақтардағы ойларменен қазіргі біздің тәуелсіздік тігіп жатқан туларымыздың түрі де, түсі де, тамыры да бөлек. Қазақ хандығы алғашқы құрылған кездерде Керей менен Жәнібек бүгінгі Кутузов менен Суворовқа сұранып тұр. Қабанбай мен Бөгенбай тағы да сол Кутузовқа мен Суворовқа сұранып тұр. Облыс орталығының атауын өзгерту мәселесі де әлдеқашан көтерілген, бірақ бұл мәселені аттандап емес, ақылмен шешкен абзал дейді атқамінерділер. Содан бері 26 жыл өтті. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.